қыркүйек айынан бастап халыққа қызмет көрсету орталығы алдына бас соғып кіре алмайтындай жағдай болды. Міне 2-3 күннен бері ЖСН алу шираты біраз саябырсыды. Қай мекемеде немесе кімдерден қателік кеткендігі белгісіз. Әйткенмен бәріне 293 баланың орнына берілген 500 оқушының тізімі кінәлі болып шықты. Енді белгілі болғаны атағында мүлкі бар 293 баладан басқалары 2013 жылдың 1 қаңтарына дейін асықпай алу мүмкіндіктері бар. Негізгі ЖСН алу мәселесі 2008 жылдан бастап айтылып келеді. Әйткенмен осы күнге дейін жеке сәйкестендіру нөмірі жоқ балалар жеткілікті. Балаға үкіметтен қаржы, көмек ақшаларын алу үшін керек. Сонымен қатар әділет департаментінен біздер мемлекеттік тіл күні қарсаңында бұл мекемеде қазақ тілін қандай деңгейде пайдаланатындығын білгіміз келді. Мамандардың айтуынша мұнда қазақ тілін үйрету курсы жыл сайын ұйымдастырылады екен. Қолданылу аясын кеңейту мақсатында қолданылған заңнамалардың, үкіметтің қаулылары мен бағдарламасының нәтижесінде қазақ тілі әділет органдарында 100% жүргізіліп келе жатыр деуге болады. Себебі оның нәтижесін біздердің 90 сайынғы жыл сайынға беретін есептерімізден байқауымызға болады. Алғашқы қойған сұрағымыз аталмыш мекемедегі басшылардың мұндай сабаққа деген қызығушылығы қаншалықты. Әділет департаменті бастығының орынбасары Наталья Илановна бұл сабақтардан өзінің қалмайтындығын баса айтты. 2009 жылы министрлікке құжаттарын 100% қазақ тілінде жүргізілетіндігі жөнінде есеп берген әділет департаменті тек құжатта емес, іс жүзінде де мамандарының мемлекеттік тілге деген біліктілігіне сенім артқымыз келеді. Салтанат Оңғарқанат, Аспағанбетов, Арайлтан.